Кубада зика вирусын жұқтырудың алғашқы оқиғасы тіркелді. Жаман ауру ел астанасы Гавананың 21 жастағы тұрғынынан анықталған. Дәрігерге шағымданып келген бойжеткенге зика вирусының диагнозы 2 күннен соң қойылды. Қазір аурудың барлық белгілері жойылса да, науқастанған қыз әлі ауруханада дәрігерлердің бақылауында жүр. Бұған дейін осы қатерлі дертке шалдыққан 4 адам аталмыш дертті Венесуэладан әкелген екен. Бұл туралы елдің денсаулық сақтау министрлігі хабарлады. Айта кетейік, зика безгегі масалар арқылы жұғатын қатерлі вирус.